Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Өмірден өткен танымал тұлғаларды еске алу, олардың еңбегі мен шығармашылық жетістіктерін насихаттап отыру біздің парызымыз. Абай арнасында «Ұмытпаймыз» бағдарламасы. Мен Жаңылхан Мәмежанқызы. Бүгін Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, Қазақстанның халық артисі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, композитор, профессор Мансұр Сағатовты еске аламыз. Студия қонағы Қазақстан композиторлер қауымдастығының төрағасы, композитор Артық Тоқсанбаев. Сәлеметсіз бе? Студиямызға қош келдіңіз. Мансұр Сағатовтың қазақ классикалық музыкасы үшін орны ерекше. Сіз көзін көрдіңіз, жақын жүрдіңіз, араластыңыз, сондықтан да қазіргі көрермен қауым үшін қандай да бір жақсы қасиеттерін, еңбекқорлығын айтып, еске алып отырсақ. Жалпы Мансұр ағамен қалай таныстыңыздар? Қашан алғаш рет көрдіңіз? Мансұр ағамды енді мен былай жақын танысқаным, біз 1977 жылы консерватория композиция классына түстім. Мен Анатолий Бучковтың классына түстім. Сол кезде Мансұр ағамыз консерваторияда дәріс беретін. Бізге оркестровкадан, инструментоведение, тағана, читка партитур деген сабақтар, содан сабақ беретін бізге. Оның мектебі бөлек, оның ұстазы бөлек. Ол ұстазынан алған тәжірибесін сіздерге сіңіре алды ма? Кәсіби композиторлар ол кезде ағаларымыз, бір ерекшелігі оның мына мектебі басқа кішкене. Мысалы біздің Құдыс Қожамияров, Еркеғали Рахмадиев, Сыдық Мұхамеджанов, Кенжебек Күмісбеков, Нағым Мендіғалиев, ол ағаларымыз бәріміз Евгений Григорьевич Брусиловскийдің класынан бітірген. Мансұр ағамыз болса, ол Василий Великановтың класынан бітірген. Бірақ Василий Великанов та, Евгений Григорьевич Брусиловский да, олар Санкт-Петербургтың консерваториясын бітірген. Бірақ енді әр композитордың өзінің қолтаңбасы болады, былайша айтқанда почерк дейді ғой. Олар енді шәкірттерін сол, былайша айтқанда несін шеберлігін шәкірттеріне. Сіңіре білген де, сол дарыта білген де. Соңғы жылдары өскелең эстрада өнерімізде жаңа леп, жемісті табыстар бар десек, қателеспейтін сияқтымыз. Ән саласында жас композиторларымыз Жоламан Тұрсынбаев, жаңа ғана өздеріңіз әндерін естіген Бейбіт Тәлденбаев, Төлеген Мұхамеджанов соңғы жылдары жақсы туындылармен қуантып жүр. Мансұр Сағатовта ол өзінше бір тұлға, өзінше деп отырғаным, ол өзінің бет әлпеті бар, өзінің қылқаламындағы бояулары бар, әуендері бар, және де өзің ерекше композиторлық білімділігімен ерекшеленеді. Композиторлық деп отырғаным кәсіби жағынан. Кәсіби деп отырғаным сол жаңа орта буынның ішінде шептің алдын бастаған сол Мансұр Сағатов десек те болады. Себебі ол кісі негізі академиялық музыка жағынан көп музыка жазды. Ерекшелігі неден байқауға болады? Неден ерекшеленеді? Қандай шығармашылық ізденістері көзге бірінші түседі? Мансұр ағамыздың ерекшелігі өте кәсіби деңгейі жоғары болатын. Өз өзіне былай орысша айтқанда требовательный болатын. Талап қоюшы. Соң кейін өзі былай тәртіп жағынан тоғызда келеміз десе, тура немістер құсап соң тоғызда келетін. Қазақшылап былай ары бері жарты сағат кешігу деген болмайтын ол кісіде. Сонда өзі жүргенін жүрсе қатты сөйлемейтін, дауысын көтермейтін ешқашан. Бір дауыспен мұны дұрыстап түсіндіріп бәрін жақсы ететін. Сонда кісі болатын өзі. Өте тәртіпті, өзі киінгенінде, былай жүргені өзі сондай интеллигент
нағыз сондай интеллигент адам болады. Осындай хабарға қатысып отқан мынау Талдықорғаннан келген қонақтарымыз, мына Алматы консерваториясының студенттері шын ықыласымен барлық шеберлігіменен шығармаларды орындап жатыр. Міне осының барлығы қуанышты жетістіктер деп санаймын. Мансұр ағамыз туралы жазылған естеліктерді қарап шықтым. Ол кісінің еңбекқорлығы, ізденімпаздығы сонау консерватория қабырғасында студент кезінде білім алып жүрген кезеңнен басталған екен. Оның дәлелі ретінде дипломдық жұмысы 3 бөлімді симфониялық шығармасы 1967 жылы бүкіл одақтық комсомол Ленин жастар сыйлығының лауреаты атанған. 28 жаста сол кезде. Ең танымал классикалық шығармасы деп қайсысын айтар едіңіз? Ең танымал, ең күрделі шығармасы ол «Әлия балеті». Ұлы Отан соғыстың жеңісінің несіне мерейтойына жазылған. Абай атындағы опера және балет театрында қойылды. Жалпасып 80 жыл ба, не 85 жыл, жоқ 80 жыл ғой деймін. Қойылған, біз премьерасына барғамыз ол кезде. Екі актылық үлкен балет, жақсы керемет балет. Былайша профессионалдық деңгей мықты. Бірақ өкінішке орай ол балет қазір қойылмай жүр. Мен ойынша келесі жылы Ұлы Отан соғысының несіне біткені қанша 80 жыл болады ма? 80 жыл болады. Соған... Және Әлия Молдағалованың 100 жылдығы ғой. Келесі жылы әбден қоюға болады. Иә, әбден қоюға болады. Музыканың деңгейін шегі деп айтуға болады. Мысалы, сол 70-ші жылдардан кейінгі жазғаны Әлия деген балеті, ол ең көлемді, ең музыка жазғандағы композитор шеберлік содан белгіленеді. Оны жазған кезде де ол осында орындалды, Қарағанда да орындалды ғой деймін. Әлия балеті реквием деп аталады. Ол Москвада да орындалған екен, оны сүйіт ретінде. Сол жақсы орындағанан басты кезінде, соны Москвалық жақта өткілі республикалық бір кезекті пленумда орындалады екен. Сол кезде, сол жерде келген композиторлардың бәрі, соны музыка танушылардың берген сұхбаттарында, сол Әлия балетін өте ерекше атап өтеді. Себебі оның жаңа кәсібилік шеберлігі, мықтылығы, жаңалығы. Және де оның ішіндегі қазақ әуендерінің иісі бар. Мәселе сода. Соның қазақ әуенінің иістерін келтіріп отырып, заманауи құбылыстарды бейінлеп, оркестрді керемет меңгергендігін көрсетеді. Мансұр ағамыздың енді былай көп орындалатын, не былай әйгілі шығармаларының бірі ол «Мерген» деген симфониялық күйі. Былайша симфонический картина, бірақ күй десе де болады. Сонан кейін скрипкамен оркестрге арналған концерт, үлкен жақсы керемет шығарма.
халықта бұлай ән жазбасаң композитор емессің, сен танымайды. Ол да бар, иә. 27 симфония жазсаң да сені танымайды. Бір, енді Мансұр ағамыз ондай емес. Мына «Алматы менің» деген әні кең тараған кезінде, қазір де айтылып жүр. Ол кезінде оған орысшаға аударып, оны Лаки Кисоғлы ағамыз айтқан, соның орындауына кең тарап кеткен ол ән. Ол қазірде бір жас әншілер айтып жүргенін естіп жүрмін мен. Алғашқыларының біреуі орындаған Ескендір Қасанғалиев екен, қазақшасын. Алматында тұралаула алтын орайды. Жүрдің бе сен тамашала көшесінде абайды. Алматының бағы қандай, алмасының дәмі балдай. Алма дидар арулар, қыз жібекпен баяндай. Лаки Кисоғлы. Лаки Кисоғлы орындаған, бірақ ол кезде көбірек орысша болды ғой. Иә. Ол кең тарап кетті. Кең тарап кетті. Мирных небес синий шатер лег на ладони гор. Там обнялись лед и цветы, еле глядят с высоты. Тихим крылом машет вечер, горы во тьму прячут плечи. Летним теплом залита, спи до утра. Өмірде өзіңіз кездестіңіз ғой, иә, бірге жаңағы Қазақ радиосында бірге жұмыс істедік деп жатырсыз. Жоқ, мен мен 84-83 жылы мына Қазақ телевизиясына музыкалық хабарлар бас редакциясында редактор болып істеп жүрген. Кеңес Дүйсекеев ағамыз бас редактор болған. Сонда 84-ші жыл, есім жоқ, 83-84-те келдім, 2-3 жыл жұмыс істеген. Ол кезде Мансұр ағамыз осы Қазақ радиосында музыкалық редакциясының бас редакторы болатын. Мен қазақ композиторлар туралы бір 40 минут па, 45 минуттық хабарлар түсіретін. Мансұр, Мыңжасар Маңғытаев ағаларымыз, Расул Бәр, Рахмадиев, солар әр туралы, композиторлар туралы хабар түсіретіміз. Сол кезде жоспарға Мансұр ағаның несін қойдым. Сол туралы. Сүрейін деп сізге. Сүрейін деп, мына жер фанатекадан оның нелерін, записьтерін алып бәрін жинап, содан кейін ағама бардым. Мансұр аға, осы сіз туралы кезегіңіз келді, сіз туралы түсіремін. Алып та түсіп тастады, керек жоқ дейді. Неге? Аға, олай неге десем, ұят болады. Несі ұят, мен телевидение сенің жоқ болмайды дейді. Ертең сөз болады деп, сызып тастады, мен туралы түсірме деп. Қайтарып жіберді мен. Сонда өз қарапайым адам болатын. Былтыры бүкілодақтық эстрада конкурсында Кеңес Дүйсекеевтің «Сәлем саған туған ел» деген әні екінші жүлдеге ие болды. Ал енді орындаушыларымызға келсек, жақында ғана Болгарияда өткен «Алтын әрфей» фестиваліне қатысқан белгілі әншіміз Нағима Есқалиева үлкен жүлдеге ие болды. Одан басқа ол Жамбыл Жабаевтың өлеңдеріне «Ақын әлемі» деген қантатасы бар, иә? Қантатасы бар, ол музыканың әр жанрларында үлкен. Симфониялық оркестр болсын, камералық шығармалар болсын, хорға арналған, міне балеті бар. Операсы жоқ, енді, бірақ балеті бар. И әні бар. Жарым
очень приятно сегодня вспоминать Мансур Сағатовты еске алып отырғаныма өте қуаныштымын. Мансур Қазақ радиосының қара шаңырағында ұзақ жылдар бойы бас редактордың қызметін атқарған. Ал мен бір кездері радио мен телевидениеде әнші болып жұмыс істедім. Әрине, онымен шығармашылық мәселелерде көп араласатынбыз. Мансур өте шығармашыл адам болатын және ол нағыз композитор. Өйткені оның композиторлық білімі жоғары. Ол кез келген жанрларды көптеген еңбектер жазды. Балет, бірнеше симфониялық квартет, танымал шығармалар, соның ішінде романстар және әндер жазды. Оның әндерін біздің көптеген сол кездегі Қазақ радиосының әншілері, жалпы басқа да ұйымдардың орындаушылары ықласпен орындады. Ол музыканттар мен орындаушылар арасында аса құрметке ие болды. Мансур туралы адам жанын тебірентетін естеліктер көп. Өйткені ол жан дүниесі нұрға шомып тұрған дарын иесі еді. Мансур аға туралы айтып отырып, Айдос Сағатов туралы да айтпай кету мүмкін емес. Қараңызшы, сондай классикалық, қазақша айтқанда шашынан бастап табанына дейін классикалық шығармалар жазған композитордың ұлы эстрадағы жанрда өзін көрсетті. Екеуін біріктіретін не деп ойлайсыз? Айдос ол кәсіби композитор. Ол Күләш Байсейітов атындағы мектеп, Мансур ағамыз да сол Күләш Байсейітов атындағы мектепті флейта класынан бітірген кезінде. Айдос пианист болып, фортепиано класынан бітірген. Бірақ консерваторияға Ғайза Ахметовна Жұбанованың класына композицияға түскен, бітірген. Ол өзі жақсы композитор, кәсіби композитор. Былайша академиялық музыкадан жазылған шығармалары бар. Бірақ өзіне басқа бағыт таңдап алған. Кезінде Мансур аға да айтатын. Мен сұраймыз ғой, не болып кеттің ол балаңыз? Ой, Өзің таңдаған сол жолы сол. Өз бұла жақсы пианист бұл, жақсы композитор бұл. Ең таңдаған сол, ең қазір заман сондай. Бірақ бәрібір оның үркерінде болсын, әндерінде болсын, ұлттық колорит бар. Жоқ, әрине, ол енді кәсіби композитор, жақсы композитор бұл. Енді мына сол таңдаған жолы сол, бағыты сол. Тарады, жер бұсана, жатты бұдай Күн теңесіп, түнмен қалады Қалаған сонып құдай Түркістан тасы Ерді көктем Көзімнің жасы Ай, ау, еркем Науырыз композиторлар қауымдастығы өмірден өткен өздеріңіздің ағаларыңыздың еңбектерін қалай насихаттауды жолға қойдыңыздар? Міне, сұрағыңыз жақсы. Мына биыл мысалы, Мансур ағаның туғаны 85 жыл болады. Ол 39 жылы. Тағы бірталай тойлар бар. Мысалы, Бучков менің ағайым. 95-ке Тілес Қажалиев 75. Соны мынау қазір хат дайындап жатырмыз. Жамбұлат филармонияның симфониялық оркестрімен хор капелласы бар. Солармен жақсы бір концерт өткізсек деген бір жоспарымыз бар. Мансур ағаның шәкірттері, оның жаңағы одан тәлім алған шәкірттері сол кісінің үрдісін, сол кісінің мектебін жалғастырып жатыр ма? Мансур ағаның шәкірттерінен енді былай есіме келетіні Ділмұрат Бахаров,
анау дервиштер тобы бар ғой, ол да профессиональный композитор, кәсіби композитор, қазір мынау ұйғыр театрдың директоры. Ол өзі кәсіби композитор, бірақ ол да мынау енді эстрадалық жанр кішкене жолын қуып кеткен. Мен 1993 жылы ол уақытта мен Чайковский атындағы музыкалық ол кезде училище. Сол училище студент боп оқып жатқанда композициялық факультатив ашылды. Сол кезде Мансур Сағатов ағамыз сол факультатив келіп сабақ берген. Сол уақыттан 93 жылдан бастап 2000 жылы мен консерваторымда 7 жыл осы кісі маған сабақ берген. Ол кісі үлкен профессионал, ол кісі жеке менің өмірімде, менің жүрегімде оның бөлек өзінің орны бар. Себебі бүгінгі күнге келгенім осы композитор ретінде, аранжировщик, оркестровка дейміз, сол кісі маған көп-көп-көп білім берген. Мансур ағаның енді былай филармонияның репертуарында, ну, жи деп айта алмаймын әрине. Бірақ репертуарында сол берген симфониялық күйімін, скрипкалық концерті орындалып жүрді. Хорға арналған шығармалар орындалып жүрді. Ал енді бұл кездесуге бүгін сіздерге жаңа әнімді әкеліп отырмын. Оланның аты кешегі Арман 17 деп аталады. Сөзін жазған Зайда Елғолдинова. Орындаушылар консерватория студенттері Диана Қорғанова менен Гуля Нұрғалиева. Мынандай мына қалжың бар, Бетховенде үш-ақ симфония бар дейді ол. Үшінші, бесінші, тоғызыншы. Ал не, Месковскийдің бір-ақ симфониясы бар, ол 27-ші дейді. 27-ші симфония жасады, ең жиі орындалатын 27-ші. Сол ғана дейді. Солай, енді әр композитордың көп шығармасы, жүздеген шығармасы десе де, бір-екі шығармасы қалады. Ну енді мынау Чайковский, Рахманинов сияқтылар үлкен композиторлар, олар. Бірақ онда да Рахманиновтың қанша концерттері бар, фортепианалық үстірді, бірақ екінші ғана жиі орындалады. Сағаттың қай шығармасын алсаң да, әрқайсы әртүрлі, бір-біріне ұқсамайды. Бұл себебі ізденіс, көп ізденген. Мысалы, маған өте ерекше ұнайтыны күй деген скрипкаға арналған концерт. Күй деген өзінің шығармасы бар. Онда кезекті бір пленумда Айман Мұсаға жайба орындап, оған да сол келген жан жақта келген композитор, музыканттар таң қалады. Бұл не деген шеберлік. Және де Айман Мұсағатшай болды, сол кезде аты шығып келе жатқан жас қыз. Сол ойнаған шығармамен де ол кішкене аты әйгіленіп бастады. Себебі ол соншалық шеберлікпен жазған скрипканың білімділігі және оған қазақтың әуені болған күйдің ырғағын келтіріп жазған кезде ондай шығарма менің естуім бойынша екі шығарма бар, мысалы, Брусиловскийдің Бозайғыр деген шығармасы бар. Ол керемет, қандай конкурс болсын ойнайды сонда. Ал екінші шығарма осы Мансұр Сағаттың жан күйі, қай скрипач болсын, қай жерде болсын, соны конкурстарда ойнайды. Ол скрипкамен камерный оркестрге жазылған сонда керемет шығарма. Композиторлардың еңбегін жарыққа шығарып, оны зерттеп, жүйелеп, бір қол жетінді іздеген адам табай қоятындай материалдар болады ма? Бізде музыка зерттеушілер бар, бірақ олар зерттеп жүр. Консерваторияда өтеді. Рахмет аға, студиямызға келіп, естелігіңізбен бөліскеніңіз үшін. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламада Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, Қазақстанның халық артисі
композитор, профессор Мансур Сағатовты еске алдық. Студияда қонақта болған Қазақстан композиторлер қауымдастығының төрағасы композитор Артық Тоқсанбаев. Қазақ музыкасын, классикалық музыканы жаңа бір белеске көтерген, соңына баймұра қалдырған Қазақстанның халық артисі композитор Мансур Сағатовты біз ешқашан ұмытпаймыз. Аман, есен болыңыздар.